жерде қатар-қатар жатырмыз. Теріс қарап жатқан мені күйеуім қапсыра құшақтап алды. Қолын итеріп жібердім. Қонақтардан ұят емес па? Тағы да қолын созды. Аямай салып жібердім. Енді ол төменгі жағыма көшті. Берілмесе болмайды. Істі тез тындырып, ұйықтаса екен дедім да тағы бір жағынан. Бір уақытта басталып кетті. Екіленген сайын қарулы қолдары кеудемді қыса түсуде. Ернімді тістеп алдым. Дыбыс шығаруға болмайды. Қымтырлы сәт болған соң ба, маған ұнап барады. Шекемнен шып-шып етіп тер шықты. Денем балқып барады. Ах деп даусымды өзімде білмей қалдым шығарғанымды. Ұят-ай деп көрпеге басын тықтым. Бір уақытта барлығы қалың ұйқыға көшті. Мен көрпені ақырын сырғытып тысқа шықтым. Жуынып алайын дедім. Ал орныма қайта оралғандағы көрініс төбемнен суық су құйып жібергенмен бірдей әсер етті. Табалдырықта мелшидім де қалдым. Өз көзіме өзім сене алар емеспін. Дулы кеш аяқталып, еркектер қайта-қайта далаға шыға берген соң, дастарханды жинап төсек салғанмын. Бәрі ішісін доғарып жатып, тезірек ұйықтап қалсыншы деп ойладым. 2 бөлмелі үй. Өз төсегімізге Көкшетаудан келген Жанасылдың досының әйелімен жатқыздым. Ал қалғандарымызға қонақ күткен бөлменің жеріне көрпе төседім. Табалдырыққа таман күйеуім екеуміз жатамыз деп қойдым. Солай еттім де сырттан досыммен құшақтаса кірген күйеуімді бергі жаққа алып ұрып жатқызғанмын. Жанымда күйеуім. Я, бұған дейін солай болды деп ойлағам. Бірақ жуынып келгенде менің қасында күйеуім емес, оның досы жатыр екен. Қолын жоғарыға созып рахаттанып. Сонда мен күйеуіммен емес, мынаумен болғаным ба? Өз ойымнан өзім шошып жиіркеніп кеттім. 2 бөлмеге шапсарлас тамақ пісіретін аядай қуысқа келіп отырдым. Мүмкін мен жаңа далаға шығып кеткенде екеуі орын алмастырған шығар. Осылай деп өзімді алдастыруға тырыстым. Бірақ төсек қатынасын алдай алмайсыз ғой. Ол жағы күйеуіме ұқсамайды. Кеудем емес, ол шашыммен алысып кетуші еді. Миым әбден ашыды. Бетімде дуылдап барады. Не істеп қойдым деген сұрақ ішіме жегі құрт боп түсті. Бұдан кейін қалай ұйықтайсыз? Күйеуімді оятып алып сұрағым да келді. Бірақ оны ана арадан қалай сүйреп шығамын? Сөйтіп бақырайған көзбен таңдатырдым. Мұндай ұзақ түн менде болған емес. Ақылап қонақтар тұрды. Еркектер жағы басым айлап қояды. Шайды баяғыда салқылдатып қайнатып қойғам. Түннен қалған етті сорпасымен жылыттым. Барлығы дастарханға отырды. Қас қылғанда әлгі менің жанымда жатқан маған қарама-қарсы отырып алмасы бар емес пе? Көзіне тіке қарай алмадым. Ал Жанасыл әлі аунап жатыр. Тамаққа шақырғанда қатты ауырып тұрмын, мазаламашы деді. Түсте қонақтың барлығы кеткенде арқамнан бір жүк түскендей болды. Өмірімде қонақтан тез құтылуға бұлай асықып көрмеппін. Кетіп бара жатып, әлгі шибұт сары белімнен қысып қалмасы бар ма? Қаным басыма шапты. Кетшей, басың істеме деп баж ете түстім. Ербиіп қарап қалыпты. Тулағыш болсаң түнде неге солай туламадың деген шығар. Бір уақытқа бетін жыбыр еткізді, ол да қонақтардың соңынан шығып кетті. Содан күйеуімді айналдырдым. Түк білмеймін, басымай дей береді ол. Оған енді қалай айтамын? Айтсам маған орден тағып медаль бере ма? Қой, ақмақ болма. Ешкім білмейтін сияқты. Бәрі мас болған. Өз ішімде қалсын сол түн деп шештім. Бірақ айтқанға оңай, өң жоқ, не түс жоқ, бір апта есеңгіреп жүрдім. Бірақ уақыт өте келе бәрі ұмытыла бастағандай болды. Бұрынғы өмірдің күйбең тірлігі қандай жақсы, миың тыныш. Бір күні Жанасыл Астанаға командировкаға кетті. Сол күні кешкісінің шибұт сары салып ұрып жетіп келіпті үйге. Жанасыл жоқ үйде деп есікті ашқан күйі табалдырықта қақайтып тұрып алдым. Ол мені итере-итере үйге кіріп құшақтап көтеріп алды. Есім шығып кетті. Айғайлайын десем, ана бөлмеде балалар бар. Ұрлық жасап жатқан адам сияқтымын. Ол қолымнан ұстап сыртқа қарай сүйрелей жөнелді. Мен көндім. Не де болса мәселені далада шешіп алайын дедім. Үйдің бір қалтарысына апарып, ол мені аймалауға көшті. Итеріп жібердім. Короче, басты қатырмай, тайып тұр, ары қарай сөйлетпеді. Еріне келіп ерніме қадалды. Өз еркіммен бермесем де білген соң зорлауға көшті. Зорлады да. Қақпа бар, әйтеуір ешкім көрген жоқ. Ызадан тұншығып жылап жібердім. Одан мені енді мазаламауды өтіндім. Енді боп салауға көшті. Күйеуіне айтамын дейді. Айтсаң сенде менде тірі қалмаймыз. Саған не пайда деймін. Ақыры ажырасып тынасыңдар. Бір таяқ жермін. Есесіне сен мәңгілік мендіксің деп қарап тұр әлгі. Оны сөзбен жеңе алмадым.
жиі келмейді. Тек шанасыл жоқта осылай тұтқиылдан келіп зорлап кетеді. Біреуге айтсаң құрыды ғой бәрі. Ал мен күйеуімді сүйемін. Балаларыммен мәңгі бақытты болсам деймін. Ал ана шибыт сары әлі менің мазамды алып жүр. Ол келіп кеткен сайын бір өліп, бір тірілгендей боламын. Енді не істесем болады екен?